Мен сендерге ақылды жаттықтырудың маңыздылығы туралы айтып бергім келеді. Себебі, сен ақылдың күші туралы керемет идеяларды да, концепцияларды да білуің мүмкін, және оларды интеллектуалды тұрғыдан жақсылап түсінген де боларсың, бірақ егер де сен жаттығуларды жасамайтын болсаң, және күнделікті бағдарламаны ұстанбайтын болсаң, сен ешқандай да нәтижеге қол жеткізе алмайсың. 21 ғасырдағы ақыл-ойдың күші деп аталатын менің кітабымның соңғы тарауы ғаламат ұтыс деп аталады. Бұл тарауда Марк Спиц деген адам туралы оқиға жазылған. Ол Мюнхенде болған Олимпиада ойындарына қатысып, аты әлемге әйгілі болды. Мұндай жетістікке ол 7 Олимпиада ойындарына қатысып, 7 мәрте алтын медаль ұтып алғандықтан қол жеткізді. Бұл үлкен ерлік. Кейін журналистер одан интервью алды. Себебі ол әйгілі адам болды. Сол кезде ол жиналған жұртқа қарап, білесіздер ме, менің жетістіктерімнің құпиясы жаттығуларда деп айтты. Барлығы жеңіске жеткенді ұнатады, бірақ жаттығу жасау барлығына ұнай ма? Мен осы сұраққа өзім жауап берейін. Жаттығу жасағанды ешкімде ұнатпайды деді. Бірақ мен бір жақсы жаңалық айтайын. Қысқа жаттығулар жасау арқылы мен күніне 15-20 минутты ғана қажет ететін жаттығулар туралы айтып отырмын. 6 апта ішінде өз өміріңді өзгертуге болады. Мұны мен қайдан білемін дейсіздер ғой? Мен мұны білемін, себебі 40 жылға жуық уақыттан бері мен бүкіл әлем бойынша ақыл-ойдың күші туралы тренинг жүргізіп келемін. Мен адамдарға осы бағдарламаны үйретіп, кейін нәтижесінде олардың өмірінде болып жатқан өзгерістерін бақылап, үлкен қуаныш сезіміне бөленемін. Сондықтан сендерге де ақыл-ойдың күші атты бағдарлама туралы және оның қалай жұмыс істейтін туралы айтып берейін. Біздің алғашқы бірлескен жаттығуымызда ақылды сананың қалай жұмыс істейтін туралы және оның бүкіл болмыстың энергетикалық жүйесімен қалай байланысатыны туралы айтамын. Сосын сабақтың соңында мен сендерге жаттығулар беремін. Әрбір жаттығуға 2 минуттан 5 минутқа дейін уақыт қажет болады. Бүкіл бағдарлама шамамен 20 минуттық жаттығулардан тұрады, және күн сайын сенің оларды орындағаныңды қалаймын. Ал енді соның бәрін жасап жүрмес үшін бір сиқырлы таблетка болса ғой деп, немесе бар болғаны сеансты толық тыңдап алсаң жеткілікті болса ғой деп ойлаймын. Бірақ қалай болғанда да сен ол жаттығуларды орындау керексің. Дегенмен ең қызығы бұл бағдарлама 6 аптаға ғана есептелген. Яғни күн сайын жаттығуларды жасау арқылы 2-ші аптаның соңында саған барлығы түсінікті бола бастайды. Сонымен қатар сен өз ақылыңды, сен нені қалайсың, соны ғана ойлайтындай етіп жаттықтырып, үйретіп, оны тәртіпке келтіре бастайсың. Оған қоса сен негативті ойларды шығарып тастайтын боласың, және нәтижесінде ойларың барынша айқын, ашық бола бастайды. Сосын біз 2-ші сеансқа өтеміз. 2-ші сеанста мен саған одан да тереңірек сабақтар жүргіземін. Яғни ой үлгілермен жұмыс жасауды көрсететін жетілдірілген техникалар көбірек айтылатын болады. Ең бастысы тағы да бірқатар жаттығулар болады, және оларды сен күнделікті орындайтын боласың. Бұлар да бар жоғы 20 минуттық жаттығулардан тұрады. Оларды күн сайын жасап жүрудің нәтижесінде олар бұрынғыдай концептуалды болып көрінбейді. Себебі бұл жаттығулар сенің күнделікті өміріңде қолданылып жатады. Осы кезде ең қызығы басталады, яғни оның нәтижелері көріне бастайды. Көп адамдар нәтижелерін 2 аптадан соң байқай бастайды. Кейін 3-ші сессия басталады. Ол дегеніміз сабақтар тағы да көбейе түседі, түсініктерің де ұлғаяды. Нәтижесінде барлық 6 апта ішінде сананың қалай жұмыс істейтінін, түп сананың қалай жұмыс істейтінін, сана мен түп сана бірге қалай жұмыс істейтінін білетін боласың. Сондай-ақ түп сананың жалпы болмыстағы энергетикалық тораппен қалай байланысатынында, олардың біздің ішіміздегі образдарға сай келетін адамдарды, жағдайларды, оқиғаларды қалай тартатынын білесің. Көрдің бе, жай ғана кітап оқып отырсаң, олардың барлығын сен концептуалды түрде қабылдайсың. Ал егер де жаттығулардың нақты бағдарламасы бар болса, онда мынандай өзгерістер орын алады.
сен жаттығуларды орындайсың да өзіңдегі орын алған өзгерістерді көресің. Сен өзіңде бір күштің пайда болғанын аңғарасың. Мен саған бірден айтайын. Сен өз-өзіңе бойыңда күш қуатың бар екенін дәлелдеген кезде өмірің толығымен өзгеріске ұшырайтын болады. Ал әлеммен байланысты екенімді және жеке күшімнің бар екенін түсінуден артық тәжірибені елестете алмаймын. Сондықтан бұл керемет бағдарлама. Менің айтқым келіп тұрғаны, бұл бағдарламаны мен 40 жыл бұрын жасағанмын. Мен оны бүкіл әлемдегі барлық ірі орталықтарға барып оқыттым. Егер де сен менен дәріс алғың келген болса, саған Лондонда, Мәскеуде, Лос-Анджелесте, Сиднейде немесе басқа мен болған кез келген әлемнің ірі қалаларында болуың керек еді. Әлемде осындай 10 қала бар, ал адамдардың 99%-ында менің жаттығуларыма келіп қатысуға ешқандай да мүмкіндіктері болмады. Енді бәрі өзгеше болады. Бірінші рет бұл бағдарлама онлайн ұсынылып отыр. Сондықтан сенің де менің жаттығуларыма қатысуға мүмкіндігің бар. Мен сенімен әр қадамыңда бірге боламын. Барлық 6 апта бойы сенімен бірге боламын. Сен менімен бірге жұмыс жасайсың, сен маған сұрақтар қоятын боласың. Бізде топтық форумдар өткізетін болады. Мен саған ақылдың күшін толық игеруге көмектесуге дайынмын. Енді саған жаттығуларды орындау керек. Мен барлық оқушыларыма 6 апталық жаттығуға бар жоғы 20 минутын бөлуді сұраймын және соны олардан күтемін. Бар болғаны осы. 6 апта аяқталғаннан соң сен қаншама минут қосқың келсе сонша қоса бер. Ал егер де 6 апта аяқталғаннан соң сен күніне 4-5 минут қана жаттығуды қалайтын болсаң, ол да жақсы. Себебі мұндай сәтте сен өз ақылының күшін көрсете аласың. Ал бастапқыда 6 апта бойы бұған күніне 20 минут бөлгеніңді қалаймын. Егер де сен менің айтқан нұсқаулықтарымды жаттығуларымды орындай отырып күніне 20 минут бөлуге дайын болсаң, онда сенің өміріңде өзгерістердің болатынына мен уәде беремін. Себебі сен өз ақылыңның күшіне ие боласың және өз түп санаңның күшін пайдаланатын боласың. Сен жалпы болмыспен байланыс орнатасың, сол арқылы өміріңдегі жетістіктер өз-өзінен туындай бастайды. Сенің алдындағы менің міндеттемем осы болады. Сені үйрету және сенімен бірге жұмыс істеу мүмкіндігін мен асыға күтетін боламын. Бұл мен үшін үлкен абырой болады. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін осы арнаға жазылуды, лайк басуды және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.